Күннің шапақ уақытына серт. Түнге, әр ішіндегі нәрсеге серт. Толған айға серт. Әлбетте, сендер бір жағдайдан бір жағдайға өтесіңдер. Сонда оларға иман келтірмейтіндей не болды? Сонда оларға иман келтірмейтіндей не болды? Оларға Құран оқылған кезде сәжде қылмайды. Керісінше, кәпірлер Құранға сенбейді. Иә, керісінше, кәпірлер Құранға сенбейді. Алла олардың көкірегіндегіні, жүректерін жақсы біледі. Сондықтан оларды күйзелтетін азаппен сүйіншіле. Бірақ иман келтіріп, ізгі амал істеушілерге таусылмайтын сыйлық бар.